Алдағы қарашада облыс орталығында Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумы өтеді деп жоспарланған. Қазір ауқымды шараға қызу дайындық жүргізілуде. Осы орайда жергілікті жоғарғы оқу орнында екі ел ғалымдарының қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Онда мамандар көршілес мемлекеттер дамуының жаңа мүмкіндіктерін қарастырды. Тақырыпты тілшіміз Эльмира Садуақасова толықтырсын. Бұл дөңгелек үстел Қазақстан мен Ресейдің бетке ұстар профессорлары мен ғылым докторларының басын қосқан жиында олар екі ел арасындағы интеграциялық проблемалар мен экономикалық байланысты талқылап жатыр. Қазіргі таңда бұл күрмеуі күрделі мәселелердің бірі. Отырыста мамандар осы сұрақтардың шешімін таппақ ниетте. Бұл ретте жиынға қатысушылардың сөзінше қос тарапта барлық мүмкіндіктер бар. Прежде всего нужна система мер. Өзекті мәселелерді шешу үшін жүйелі жұмыс қажет. Сондықтан екі елдің дамып, экономикалық мәселелерді шешу үшін Қазақстан мен Ресейдің мүмкіндіктерін бірлесіп пайдаланған жөн. Ал ең бастысы, қос тараптың бірнеше жылдық тәжірибесін қарастырып, оның ұтымды тұстарын да қолдану қажет. Жалпы Қазақстан мен Ресей арасындағы байланыс бірнеше ғасыр бұрын басталған, қазір екі ел арасындағы достық қарым-қатынас одан әрі беки түсуде. Мәселен, жыл сайын мыңдаған қазақстандық студент көршілес мемлекеттің алдыңғы қатарлы университеттерінде академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында білім алады. Ресейдің профессор ғалымдары да отандық жоғарғы оқу орындарында дәрістерін оқуда. Бұл студенттер мен оқытушылардың тәжірибе алмасуына өз септігін тигізеді. Біздің университетіміз ол маңыздылығы өте жоғары, өйткені осы өңірдегі жалғыз классикалық жоғарғы оқу орын болғандықтан университетіміздің мынау профессор оқытушылық құрамы ғана емес, сонымен бірге магистр студенттер, магистранттар, докторанттар Игорь Михайлович Осиповтың лекциясын, дәрісін тыңдап, осының аясында өздеріне, мен ойлаймын, үлкен бір жақсы мәліметтер алады. Еске сала кетейік, Қазақстан мен Ресей елдерінің өңіраралық ынтымақтастық форумы үстіміздегі жылдың 9-шы қарашасына белгіленген. Ауқымды шара екі елдегі туризмді дамытудағы жаңа көзқарастар мен тенденциялар тақырыбында өтпек. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.